Ең үздік озық және тиімді технологиялар. Бұл Хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы армысыздар. Студияда Талғатбек Абдықожа. Алдағы 5 минутта жаңа технологиялар өмірді қалай өзгертетіні туралы айтамыз. Бүгінде кейбір адамдар көз тартатын қанық түсті экраннан шаршады. Әсіресе, зейін қойып кітап оқу, күнделік не хат жазуда қарапайымдылық жетіспейді. Бірер күн бұрын түрлі түсті бояудан жалыққан жандарға арналған жаңа планшеттің таныстырылымы болды. Алғашқы Remarkable 2017 жылы шықты және көпшілікке бірден ұнады. Ол өзге планшеттерден электронды сиямен жабдықталған экраны арқылы ерекшеленді. Ал басқа құрылымында айтарлықтай өзгешелік жоқ, яғни мұнда оқуғана емес, жазуға немесе басқа планшетте орындалатын барлық операцияны орындауға болады. Құрылғының екінші нұсқасына қолжазбаны тану, мәтінді қию немесе көшіріп қою сынды жаңа мүмкіндіктер қосылды. Сондай-ақ Remarkable 2 алдыңғысына қарағанда 2 мм-ге жұқарақ, яғни нарықтағы ең жіңішке планшет. Құрастырушылардың айтуынша, құрылғының жазу кезіндегі кідірісі 20 миллисекундқа дейін қысқарды. Бұл Apple Pencil мен iPad Pro-ның мүмкіндіктеріне пара-пар. Ал баға айырмашылығы жер мен көктей. Remarkable 2 400 ақш долларына саудаланса, iPad Pro-ның құны 2500 доллар. Тағы бір артықшылығы – жаңа планшеттің экраны ақ-қара түсті. Тек оқу, естелік жазу және PDF, EPUB форматында құжат сақтағандар үшін бұл таптырмас құрылғы. Айтпақша, планшеттің қуаты 2 апта жұмыс істеуге жетеді. Коронавирустың таралуын тежеуге QR-код көмек береді. Түрлі түсті QR-код Қытайда инновациялық технология саналады. Ол бақылау өткізу бекеттері мен тамақтану орындарында және тұрғын үй алаптарында қолданылады. Құрылғы ауру жұқтырған адамды тез анықтауға көмек береді. Әдетте көріп жүрген мына QR-код эпидемиямен күреске жәрдем береді. Оның көмегімен қозғалыс мәліметтерін жинап, адамның денсаулық жағдайы және өзге де операцияларды орындауға болады. Қытайда оны азаматтарды бақылап, індеттің таралуын тежеу мақсатында қолданады. Жұмыс алгоритмі мынадай. Әуелі адам анкета толтырады. Онда дене қызуы туралы мәліметтер жазылып, түрлі түсті код қайналады. Сосын оны кез келген жерде сканерлесең, адам туралы мәліметті көрсетеді. Технология Қытайдың ірі қалалары мен провинцияларының көбінде қолданылады. Коронавирусқа байланысты мектеп оқушылары мен студенттерді қашықтан оқытуға көшірген жалғыз ел Қазақстан емес. COVID-19 індетінің алдын алу үшін мұндай шара бірнеше мемлекетте қабылданды. Десе де, ата-аналар демалыс кезінде балалардың гаджеттерден бас көтермей қалғанына алаңдаулы. Бүкіл әлемнің ата-аналары балаларының смартфон мен ноутбуктан бас көтермейтініне алаңдаулы. Әрине, зеріккен баланы жұбату үшін саналы түрде гаджет ұстата салатындар да бар. Бірақ көпшілігі бүлдіршіннің уақытта экран алдында өткізетініне көңілі толмайды. Кейбір мамандар бұған қатысты алаңдауға негіз жоқ деп санайды. Айтуларынша, олар балалардың компьютерде отыру уақытын шектеуді екі түрмен қарастырады. Оқу немесе дайындық кезі және ойын уақыты. Common Sense Media басылымының редакторы Сьерра Филучидің пікірінше, балалардың уақыттың көп бөлігін экран алдында өткізуі ештеңе етпейді. Бірақ сіз оның жасына сай контент таңдай білуіңіз керек. Сонда жүйкесі де дамуы да жақсарады. Бұл дегеніңіз баланың гаджеттен қашан және не көріп жатқанын бақылап отыруға жет. Жас ерекшелігіне қарай түрлі контент бар. Мектеп жасына дейінгі бүлдіршіндер үшін танымдық мультфильмдер көрсеткен абзал. Сонда ата-ананың онлайн жиынға қатысып, жеке шаруамен айналысуына мүмкіндік туады. Егер балалар жоғары сапалы оқу бағдарламаларды көрсе, зияткерлік қабілеті артатынын ғалымдар дәлелдеген. Ал жеткіншектер үшін қатаң тәртіп керек. Интернетте отыратын уақытын бақылау маңызды. Ол сабақ арасындағы үзіліс, құрдастарымен сөйлесуге де уақыт бөлінуі шарт. Вандербилт университетінің адъюнкт профессор-психологы Джорджин Троссеттің айтуынша, ата-аналар балалары технологияға тым жақын болса, өмірдің маңызды сәттерін жіберіп алады деп алаңдайды. Бірақ кейде кәдімгі сабаққа дайындалу жүйкеге салмақ түсіреді. Сондықтан гаджеттердің де қолайлы тұстары бар. Біз өз кезегімізде карантинге қамалған балалар көп замай өздерінің сүйікті ортасына оралады деген үміттеміз.